Жеңіс мерекесіне арналған кеште соғыс жылдарының ең танымал әндері, сонымен қатар қазақ, орыс және батыс Европа классикасының ең үздік туындылары орындалды. Ерлік дастаны концерт шымылдығын ашқан шығарма осы. Туындының сөзін жазған Сайлау Бердіғожа, ал музыкасы Абзал Мухиддиновтікі. Әнді Татьяна Витинская мен Қазбек Досмұхамедов орындады. Кеш барысында тыңдарманға ұсынылған туындылардың арасында орыс ариялары да бар. «Күт мені, мен ораламын» шығармасын орындаған Дина Хамзина, Кирилл Молчановтың бұл әнінен бақыт таңын әкелуге сендірген солдаттың жан айқайын ұғуға болады. Осындай бізге тыныш өмір сыйлаған біздің ардагерлерімізге үлкен денсаулық болсын. Ешкімде еш уақытта бұны ұмытуға хақымыз жоқ. Бір сезімсіз, эмоциясыз еске алатын мейрам емес. Бұл шынымен де бұл жеңіс, көзден жас келетін сондай бір үлкен жеңіс. Бұның сол шырқаған әндердің әр біреуі халыққа үлкен ой салады. Сахнада опера солистерінен бөлек хор және оркестр әртістері де өнер көрсетті. Ария, романс шырқалған кеште Мұхан Төлебаевтың туындылары да тыңдарман назарына ұсынылды. Жауынгер «Жарым сен, есің ал» деген өлең жолдары бар шығарманы Мейір Байнешев орындады. Бірінші себептен менің атам Мұсабек Сеңгірбайұлы 28 панфиловшылардың бірі болған еді. Менің даусым тенор болғаннан кейін, кестелі ромалды көбінесе тенорға жазылған романс болғаннан кейін, енді осыны біздің дирекциямен ақылдасып, осыны айтуға маған шешті. Расул Гамзатовтың сөзіне жазылған Ян Франкельдің «Журавли» әні де сахна төрінде шырқалды. Кеш бағдарламасы жеңістің туын желбіреткен жауынгерлерге арналды. Отан үшін от кешіп, соғыс даласында қайсарлықпен шайқасқан ардагерлердің ерліктері мақтанышпен еске алынды. Бұл әнді таңдаған себебі, бұл әнді өзім атам Бергентай Есімұлы соғысқа барған еді. Ол кісі 16 жасынан кетіп, 21 жасында қайтып келген. Өзіміздің елімізге, жерімізге, халқымызға егемендік сыйлаймыз деп соғысқан адамдардың бірі. Соғыс жылдарындағы кинофильмдерден алынған кадрлар кештің әрін келтірді, әндердің мәнін ашуға да мүмкіндік берді. Ешкімде ештеңеде ұмытылмайды. Ерлікке тағзым ету келешек ұрпақтың мәңгілік міндеті. Сондықтан болар өткенді еске түсірген кеш жастарды тебірентті, толқытты. Камила Маулен, мәдениетке саяхат, Астана.